Түнгі сағат 12-ден кетсе де әдеттегідей ұйқы келмейді. Өйткені тірі адам болғаннан кейін айналаңда не болып жатқанын білгің келеді. Сол үшін жаңалықтар көресің. Елде, жерде не өзгеріс болып жатыр? Қандай жаңалық болып жатыр? Оның барлығы мен теледидардан емес, әсіресе осы әлеуметтік желіден білгенді жақсы көремін. Соған үйреніп те қалдық. Заман соған үйретті. Әлі де болса әлеуметтік желіде зар илеп еңіреген ана, көз жасы кеппеген бала, күңіренген әке, іші уайым шерге толы өсіп келе жатқан жас ұрпақ өзінің әкесін, баласын, азаматын жоқтауды әлі де жалғастыруда. Құрметті депутаттар, бізге қарағанда сіздердің қолдарыңыз ұзын. Мына болып жатқан дүние қашан аяқталады? Зар илеп еңіреген ананың көз жасы, жоғын іздеген ата-ананың уайым зары қашан тоқтайды? Егер де аналарымыз еңіреп жылап жатса, әкелеріміздің іші шерге толса, балалар өзінің әкесін жоқтап жатса, бұдан кейін біз қалай жаңа Қазақстан реформасын құра аламыз? Бұдан кейін қалай біз экономикамызды дамытамыз дейміз? Бұдан кейін қалай біз әдебиетіміз бен мәдениетімізге зер салып, мұқият өзіміздің білімімізді көтереміз дейміз? Ең бірінші, қан жылаған ата-анамен іші зарға уайымға толған балалар күліп, көңілдері, күпті көңілдері бір орынға түспейінше жаңа реформа, жаңа Қазақстан жасау мүмкін бе? Әрқайсымыздың мазамыз кетті, ұйқымыз бұзылды. Өйткені біздің діттегеніміз соғыс, не болмаса көтеріліс емес. Біздің көздегеніміз, армандағанымыз еліміздің жарқын болашағы, еліміздің бір тұтас халық болып қуаныш пен күлуі. Сол кезде ғана біздің алдыға басқан қадамымыз өзімізге үлкен жеміс әкелетініне мен толығымен сенемін. Олай болса, қымбатты депутаттар, біріңіз қалмай барлығыңыз жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді. Қазіргі әлде болса шешілмеген жағдайлар, әлде болса себепсізден себепсіз қамалған бауырларымыздың ісін бір ретке келтірмейінше әй қайдам, жаңа реформа жасау не ғайбыл деп ойлаймын. Мен Қазақстан Республикасының толыққанды азаматы ретінде, сіздердің бауырларыңыз ретінде өздеріңізден өтініш сұраймын. Мына болып жатқан жағдайды бір шетке шығарып, аналарымыздың көз жасын құрғатуға, шерге толы күрсінген әкелеріміздің көзінің, көңілінің жайлануына қол ұшын берулеріңізді сұраймын. Өйткені сіздер әрбір партиядан сайланған халық қалаулылары деген атты арқалап жүрген, ат үстінде жүрген депутатсыздар. Қол ұшын беріңіздер. Мәселені бір шетке шығаруға көмектесіңіздер. Өйткені сіздердің орталарыңызда некен саяқ қана, санаулы ғана депутаттар өздерінің ой пікірлерін айта бастаса, кейбір депутаттар ұсталынған азаматтарға барып, бұл сіңізге өкінесіз бе дегеннен басқа айтар болмай тұр бүгінгі сәтте. Өйткені бізден гөрі сіздердің қолдарыңыз ұзын. Көмек қолын созыңыздар.